Мен Бақтияров Дамир Амангелдіұлы 1995 жылы 8 қазанда Батыс Қазақстан облысы Сырым ауданында дүниеге келгем. 2015 жылдан намаз оқуды бастадым. Bir жылдың ішінде такфир жамаатына қосылдым. 2016 жылдан егеу террористік ұйымының бізге байғат бере алмасандар да өз жерлерінде террористік актыларды жасаңдар деген видео обращениелерін тарадым. Қолдан жасалған граната дайындап қойған едім. Бірақ көп ұзамай ұлттық құрылымдар тарапымен құрықталдым. Жастықтың буымен көрегенділік болмағасын, Абу Ханифа мазхабынан дұрыс сабақ алмағасын, өкінішке орай осындай теріс жолға түсіп кеттім. Бұндай жастардың оқиғалары Сауд Арабиясы корольдігінде 2003-2006 жылдары басталған. Пайғамбарымыз ақыр заман турасында айтқанда, көрегенділігі аз жастар көп болатынын айтқан. Муаскар ұйымдастырып, қару-жарақ сақтайтын қоймалар жасап, тәртіп сақтайтын полицейлермен атысып, өздерін жарып, кейін мекен жайлары бойынша іздестіріліп, табылып, іздестірген адамдарды сендер кәфірсіңдер, сендер яхудсыңдар деп айыптап, діннен шығарып, мемлекетте істеген адамдар өмірге лайық емес деп, Хаммат тәрізді сайттар арқылы нашидалар жасап, жастарды адастырған. Ар-Рияд, Джидда, Джизан, Медина, Мекка қалаларында гостиницалар жарып, УВД, МВД зданияларын жарып, олармен атысып, тіпті зауыттарға шабуыл жасап, мыңдаған азаматтар зардап көрді. Сондағы әрекеттер Чечняда, Сирияда, Афганистанда, тіпті Қазақстанға да әкеліп соқты. Істеген ісімді толық асырмай, осы теріс жолдан ұстап қалған азаматтарға көп рахметімді айтамын. Ойластырған ісім жүзеге асып кететін болғанда, орны толмас өкініш болар еді. Ұрпағыма да қарғыс болып келермін. Осы бейне үзінді бәлкім оқталып жүрген жастарға тоқтау болар деп насихатымды бастап жатырмын. Біліміне қоса көрегенділігі көп ұстаздар, теолог мамандардан білім алып кеңесіп жүріңдер.